Мына жерде мен тамақ бастап жібердім. Сосын тамақты суын қойып болғаннан кейін неге шықтым магазинге. Магазинге кіріп, үйдің қасында магазинге кіріп конфет алайын іштедім. Үйде чай конфет ауысып қалған екен. Іздедім, бірақ мен іздеген конфет жоқ болып шықты. Содан кейін ол магазин шығып кеттім. Ол магазинде жоқ болғаннан кейін мен басқа жаққа қарай шығып кеттім. Сәл әріректегі барып көрейінші деп. Мына жердегі жолда мен жолды қысқартайын деп бері қарай жүріп кеттім. Алдымызда қазір магазин шықты. Осы магазинді көреміз. Конфет бар ма, жоқ па? А бұнда емес ирис жоқ па? Ирис конфетті шығын? Кес-кес деген. Конфет бар деп. Түнде тағы да шықтым басқа дүкенге. Ол жерде жоқ нәрсенді енді басқа жақтан істейін дедім. Мен қаймақ істеген болатын, қолдың қаймағын алып, үйге қарай баламыз екеуміз келе жатырмыз. Негізі бұл жерде қараңғы болғанмен күн жап-жарық. Мына жерде мен балам распаковка чек жасайық па ма деп распаковка жасап жатыр. Алған заттарын, чипсы, кола молаларын. Мына жерде екі банк қаймағы бар. Как всегда майда шүйделер алдық. Оның бәрін керегі жоқ десем де қоймай шығарды. Шампунь, сабын деп. Осылай бағалармен бірге ассамлер жасап, видео түсіріп отырмыз.